Қайырлы таң, құрметті көрермендер. Барлық спорт залдарында, фитнес орталықтарында сәнге айналған тайбо бағдарламасын сіздердің назарларыңызға ұсынамыз. Қазір теледидар алдына барлық жас балалар, қыздар да барлығы жиналуы мүмкін, өйткені тайбоны біз төбелесуді емес, дене бұлшықеттерімізді шынықтыруды үйренетін боламыз. Сонымен сіздер дайын болсаңыздар, ішіңізді өзіңізге тартыңыз, иығыңыз тіп-тіке, аяғыңыз иықтың бойымен кеудеге ауаны толтырамыз, оны шығарамыз. Тағы да біреу. Бәрекелді. Ең бастысы тайбода біз әрқашан аяғымыз open stepте болмақ. Open step. Ашық қадам. Тағы да кеңінен отырамыз, тұрамыз, отырамыз, тұрамыз. Тағы да екі қолды дайындаймыз. Өзіңізді рингте болғандай сезімде болыңыз. Сонымен екі жақтан бұрыламыз. Ішіміздің қиғаш бұлшық еттерін, омыртқаны, белдің бұлшық еттерін қатайтып алып, шынықтырып алайық. 4, 3, 2. Ал енді екі жаққа қолды сермейміз. Соққы. Тағы да. Хап. Көңілдірек. Қазір мүмкін кішкентай жас балалар рахаттанып бізбен бірге қайталап жатқан шығар. Жарайсыңдар. Ары қарай кеттік. 4, 3, 2. Енді жанынан хук. Хап. Хоп. Жақсы. Жиналған 5 саусақпен соққы бергенде хук деп аталады. Сол хукты бірге жасайық. Енді жанынан хук, хук. Тамаша. Астынан, астынан. Тағы да төртеу қалды. 4, 3, 2, 1. Енді тура алға, алға. Өзіңіздің қарсыласыңызды дәл жағының астынан. 4, 3, 2, тамаша, енді жоғары. Хоп, хоп. Бәрекелді, қолды алға. Аяқ артқа, артқа. 4, 3, 2, сәл жаттығу, қол екі жаққа. 4, тағы да бір рет қолды жинаймыз, дайындаламыз. 4, 3, енді біреусі жанынан, біреусі астынан, жанынан. Астынан, жанынан, астынан. Тағы да 4, 3, 2, 1. Енді біреу алға, біреу жоғары. Біреу алға, біреу жоғары. Жақсы. Тамаша. Енді бір, екі қолымызды екі жаққа қарай. Тағы да 4, 3, 2. Енді тіземен қолды қосамыз бірге. Соққыны тіземен береміз. Тамаша. 4, 3, 2, 1. Екі жаққа секіру. Тамаша, тағы да 4 рет секіреміз. 3, 2, 1 орында қадам. 4, 3, 2, кеудеге ауаны толтырамыз. Оны шығарамыз, тағы да біреу. Жақсы. Осымен, құрметті достар, таңғы жаттығуымыз аяқталды. Тайбоның басқа түрлерін үйренем десеңіздер, әрқашан Таңшолпанмен бірге оянып, ырғақ айдарымен бірге болыңыздар. Сіздермен мен Інжіл, Дана, Назерке, Ақерке және Гүлнұр. Ұлттық арнада қайта жүздескенше.